Бүгін менің туған күнім, ой пәләй. Мына адамдар неге жатыр тойламай? Банкет жасап берер едім өзім ақ, тәңірдің бір жарытпай ақ қойғанай. Мына дүние неге жатыр үндемей, алаулатып тойдың шоғын үрлемей, құшақ-құшақ гүл шоқтарын лақтырып, мынау шапан, мынау атың мін демей. Мына жұртқа жақпадым әлденем, бекер өмір сүргенім бе әлде мен? Халқым сенің қасиетіңді білем деп, бос өмірім өтті ме екен әуремен? Айтамын деп қуанышың мұңыңды, басқарнаға бұрдым ба әлде жырыңды? Мен бәрібір өзіңменен бір болам, өзегіне тепсең дағылыңды. Тойланбаса, тойланбасын нетейін, той көрмей ақ, сый көрмей ақ өтейін. Қаламымды берші маған бәйбіше, болашаққа арыз жазып кетейін.